Павлодар облысының Ертіс ауданына қарасты Қызылғақ ауылы тұрғындары полиция қызметкерлерінің заңсыз әрекетіне шағым айтып наразылық білдірді. Тұрғындардың айтуынша, шұғыл әрекет ету жасағы арыз иелерін жаппай сабаған. Жәбірленушілердің арасында 15 жастағы жасөспірім де бар. Ішкі істер департаментінің жедел әрекет ету тобы түн ауған шақта ауылға келіп, тергеу жұмыстарын жүргізсе керек. Ал ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы полицияға қарсы шыққан жағдайда күш қолдану ережесі бар екенін алға тартып отыр. Тәртіп сақшыларынан таяқ жеген ауыл тұрғындарының бірі жылқышы Ербол Қабылбеков. Құрбан айтқа шақырған ауылдасының үйіне қонаққа бара жатып соққыға жығылған. Айтуынша, арнайы форма киген адамдар ер азаматтарды ұрып соққан. Қазір миы шайқалып, қабырғасы сынып, ауруханада жатыр. Енді мен айтқа баратқан жерден қонаққа, сол жерден мотоциклмен келіп ұстап алды. Мотоциклді түсе сала тек көледі, ұрып аяқпен дұрды, қолмен дұрды. Сосын жатқызып қойды жерге, бетімен жерге қаратып. Оның уже нетіп әбден дем болмағаннан кейін айттым тұрғызыңдармен. Бүгін тағы 4 ауыл тұрғыны дәрігерлердің көмегіне жүгініпті. Әкесін ұрып жатқандарға тойтарыс берем деп жәбір көрген 15 жасар Темірлан Ахметовтың кеуде қуысына зақым келген. Мен мектептен келе жаттым, көшеге кірсем аңдап. Әкемді ұрып жатыр, сосын не істеп жатсыңдар десем, олар мені мына жерінен бір беріп құлатып кеп отырды. Үшеуі маскадармен болды, автоматтармен. Жалпы науқастар Қызылқақ ауылынан келген, жалпы жәбірленуші 5 науқас болған, оның біреуі госпитализацияға жатқан. Сол жағынан 8-ші қабырғаның жабық сынығы болып саналып шықты. Ауыл имамы, тарихпанның мұғалімі, кәсіпкер, мектеп оқушысы, ұзын саны 11 адам зардап шеккен. Шұғыл әрекет ету тобымен ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес бөлімі Қызылқақ ауылына Артемия Салина шаяндарын аулайтын көлді күзетуге барған. Тұрғындар тұзды көлден құнды жәндіктерді аулауға болмайтынын білсе де, бұл жерді кәсіпке айналдырған. Қанша рет ескертілгенімен ауылдықтар бұл әдетін қоймапты. Полиция қарсы шығып заңға бағынбаған соң осындай жағдайға бардық деп отыр. Сотрудники действовали, значит, в рамках. Қызметкерлер құқық қорғау жөнінде қолданыстағы заң бойынша әрекет жасады. Онда қандай да бір оқиға болғанда күш қолдануға болады делінген. Бұл жағдайда біздің қызметкерлер самбоны қолданды. Қазір осы оқиға бойынша қылмыстық кодекстің 362-ші бабымен қызметтік өкілеттілігін асыра пайдалану дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары басталып кетті. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысы, Ертіс ауданынан.